Менің есімім Махметова Айткүл Абушахманқызы. 1986 жылғы 17-19 желтоқсан көтерілісінің қатысушымын. Сол Алматы алаңында тікелей көзімізбен көріп, сол кезде қатысқан желтоқсан ардагерімін. Енді бұл желтоқсан көтерілісінің себебі 86 16 желтоқсанда сағат 2-ден 18 минут кеткенде радиодан Дінмұхамед Ахметов Кумаев атамызды орнынан алып, орнына басқа ұлттың адамын қойғанын естідік. Сол естіп алаңға шығуға себебіміздің басты себебі әр ұлттың өзінің азаматы басқару керек деген талаппен алаңға шықтық. Ол алаңға шыққан кезде бірінші күні бейбіт түрде болды. Енді негізі бейбіт шеру дейді ғой, митинг. 17 күні кешке қарай қатты соқтығыстар болды. Біз сол алаңға барып, итпен тұрған солдаттар, резинка дубиналар, сапер күректер ұстаған солдаттар қоршап тұрды. Мен ол кезде сол Алматының тұрғыны болдым. Жұмыс істедім, оқыдым. Сол желтоқсан көтерілісінің дәл ортасында болып, алаңға барып таяқ жедік. Бізді жан-жақтан қоршап, қуып, ыстық су шашты, газбен улады. Бірақ жастар оның бәріне көнбеді. Сол өздерінің жаңағы өзіміздің ұлтымыздың адамы неге басқармайды деген талап болды. Айдаладан келген Колбин деген кім деп наразылық содан басталды. Әрине көзбен көріп ортасында жүргеннен кейін бұны айту маған оңай емес. Қазір айтып отырғанның өзінде жүрегімде қан жылап тұрады, көз алдымда тұрады. Енді сол кездегі жастар осы Қазақстанның тәуелсіздігін аңсап, өз тілімізді сөйлеп, дінімізді сақтап, тілімізді сақтайық деген жағдаймен шықтық. Қазақтың қызы болғансын, бойымызда қазақтың қаны болғансын, сол алаңға барғанда тіпті өзімнің менің отбасылы екенімді ұмытып, сол алаңда жастармен бірге болдық. Енді оның бәрін айтып, көзбен көргенсін айту өте қиын. Ішінде болған адамдар өте жақсы түсінеді, қатысқан адамдар өте жақсы түсінеді. Бұл желтоқсанның көтерілісінің әлгі қазақта мақал бар ғой, бір күн ұрыстың 40 күн қырсығы бар деп, кесірі бар деп. Біз сол 1-2 күн қатысып, мінекей 40 жыл соның қасіретін тартып келатырмыз. Жасымыз 24-тен 25-ке қарап тұрған сол кезде. Ол кезде одан да жас 16 жастағы балалар, жаңа училищеде оқыған жұмысшылар бәрі қатысты. Енді бұл Қызыл империяның бізге деген көзқарасының 70 жыл бізді билеп, 70 жыл бізге дегендерін істетіп, өз тілімізден айырып, дінімізден айырып, соны осы мынау 86-ның желтоқсанына әкеп, бізді таза өз тілімізден айыруға
олар мұқтаж болды. Бірақ біздің Қазақстанның жастары, сол кездегі студенттер, жұмыскерлер бәрі өздерінің айтқанында тұрып, сол кезден әділдік сұрадық. Бірақ ол әділдік болмады. Содан істі болдық. Мен 5 жылға сотталдым. Жалғыз мен емес, қаншама жастар сотталды, қаншама жастар жоғалып кетті, қаншама жастар өлді. Із-түзсіз кеткен адамдар қаншама. Сондай қасіретті басымыздан кештік. Күні бүгінге дейін ол қасіреттің жарасы жазылмайды. Сондай теперіш көріп, сондай қиындық көргенде, біздің мына желтоқсан ардагерлерін әлі күнге дейін ақтамаған адамдар бар қаншама. Бұл жастардың қанымен, жанымен, жасымен, өмірімен келген азаттық біздің тәуелсіздігіміз. Бұл тәуелсіздік қастерлі да қасиетті біздің желтоқсанымыз. Енді сол желтоқсанды әлі де ешқандай шындық ашылған жоқ. Шындық ашылса екен дейміз, ақталмағандар ақталса екен дейміз. Бұндай жағдай қайталанбасын, отанымызда тыныштық болсын, халқымыз аман болсын, бейбітшілік заман болсын дейміз. Қазіргі біздің жастарымыз өте білімді, көздері ашық, көкіректері ояу. Біздің осы 1986 жылғы азаттық желтоқсан көтерілісінің қадір қасиетін бағалау керек. Біздің азаттық алған күніміз, тәуелсіздікті алған күніміз. Осы жастар осы біздің тәуелсіздігімізді әрі қарай туын құлатпай, көк туымызды биік ұстап, отанына қызмет етіп, тілімізді, өз тілімізде сөйлеп, осы тілімізді көркейтуге, дінімізді көркейтуге, Қазақстанды көркейтіп, осы Қазақстанның енді біздің жастардың қолында деймін. Өйткені біздің жастар өте ақылды. Қазіргі енді көп жастар әрине бұл 1986 жылғы желтоқсан көтерілісін біле қоймайды. Мен өзім біраз жерлерден естіп жүремін. Мына колледждерге, университеттерге жаңағы барған кезде талай мектептерге де бардық. Енді бізді мысалы 1941 жыл мен 45 жылғы соғыстарды білмейміз, кітап арқылы, тарих арқылы білдік қой. Сондықтан осы біздің Қазақстанның жастары осы біздің желтоқсан қозғалысын әрі қарай дәріптесе екен. Азаттығымызды, тәуелсіздігімізді ғұмыры биік болсын дейміз. Көк туымыз мәңгілік желбіресін дейміз. Мен жастарға сенем, жастар осыны әрі қарай біздің желтоқсан қозғалысының, көтерілісінің шындығын ашуға атсалысады деп ойлаймын. Жастарға сенем.